Қазақстан мен Иран әскери теңіз күштерінің арасында байланыс орнады. Бүгін Ақтау халықаралық теңіз портына достық сапармен Иранның жауынгерлік кемелері келді. Бұл Ислам Республикасы теңізшілерінің еліміз тәуелсіздік алғалы Қазақстанға жасаған алғашқы сапары. Ал оның мақсаты мен Ирандық әскерилердің алдағы жоспары туралы Ақтаудағы тілшіміз Гүлмира Әбішевадан білсек. Ақтаулықтар Иран Ислам Республикасының әскери теңізшілерін салтанатты түрде қарсы алды. Әскери оркестрдің сүйемелдеуімен күй тартылып, ән шырқалды. Меймандар қонақжай қазақтың бауырсағы мен шұбатынан дәм татты. Ақтау теңіз портына аялдаған қос жауынгерлік кеме Иранның ең үлкен су көліктері. Дамаван және Пекан кемелер Иранның өз өнімі. Анзалиде жасалған 1500 тонна су ығыстыра алатын қуаты бар. Экипаж құрамы 200 адамнан тұрады. Бұл кемелер жасағы Каспийдегі Ресей, Әзірбайжан порттарына сапарлап, енді міне Ақтау портына да табан тіреді. Каспий теңізі 5 елге ортақ. Сондықтан да оны қорғау бәріміздің міндетіміз. Осы орайда Каспий жағалауындағы елдермен байланыс орнатқымыз келеді. Қазақстандық әріптестермен тәжірибе алмассақ дейміз. Болашақта бірлескен оқу-жаттығуларында өткізуіміз мүмкін. Біз бүгін Қазақстанға ең үлкен кемелерімізді алып келдік. 2013 жылы жасалған бұл кемелерде тікұшаққа арналған ұшу-қону алаңы бар. Озық қондырғылармен және қарулармен жарақталған. Ирандықтардың басты мақсаты қазақстандық әріптестерімен танысып, өзара байланыс орнату. Олар Ақтауда 4 күн аялдауды жоспарлап отыр. Киелі Маңғыстаудың тарихи жерлерін аралап, түрлі кездесулер ұйымдастырмақ. Қос елдің әскерилері бұл сапар үлкен достықтың, тығыз қарым-қатынасының бастауы боларына сенімді. Алдағы айларда Қазақстанның әскери теңізшілері де Иранға сапарлап, тәуелсіз Қазақстанның осы уақытқа дейінгі жеткен жетістігін паш етпек. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар Ақтаудан.